лицензиясын сатса, содан түскен қаражаттың 30% жаңағы ғалымға түседі. Біз бұл микроағзаларды шетелден сатып алмаймыз. Алғашқы рет эксперименттік топтамасын шығардық. Ассалауму алейкум. Мен Дархан Абдуахит, Хабар 24 арнасының эфирінде «Бес реформа белестері» бағдарламасы. Егер ғылыми жаңалық ашсаңыз, немесе инновация ойлап тапсаңыз, оларды Қазақстанда коммерцияландыруға болады. Бұған заң жан-жақты мүмкіндік беріп отыр. Алайда, сол идеяны пайда көзіне айналдыру қаншалықты қиын? Жолдары қандай? Біз бүгін осы тақырыпта «Бес реформа белестері» бағдарламасында талдайтын боламыз. Алпыс төртінші қадам. Өндіріске инновациялар енгізу жөніндегі жұмыстарды қаржыландыру тетіктері бар. Ғылыми және ғылыми техникалық қызмет нәтижелерін коммерцияландыру туралы заң әзірленді. Ғылыми гранттар мен бағдарламалар құрылымдары индустриялық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасының қажеттілігіне орай қайта бағытталады. Ғылыми жобаларды коммерцияландыру бойынша нақты іс Қазақстанда 2012 жылы қолға алынды. Бірқатар жобаларға технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік пен Дүниежүзілік банк тарапынан қолдау көрсетіле бастады. Ал 2015 жылы ұлт жоспарындағы міндетке сәйкес арнайы заң қабылданды. Қазіргі таңда заңның аясында ғылым қоры оператор ретінде жұмыс істеп жатыр. Сол заң бойынша бізге осына коммерцияландыруға былай жалпы жол ашылды деп айтуға болады. Негізі сол заң бойынша біз былтыр 16 жылы бірінші рет мынау конкурс жариялап бірінші осы коммерциялық жобалар келді. Конкурсқа түскен жобалардың саны 337. Солардың ішінен үздік дегендер іріктелді. Нәтижесінде 31-іне қолдау көрсетілетін болды. Нақты келісім шартпен бекітілген алғашқы қаржылай көмекке ие болған жобалардың жартысына жуығы үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының бағыттарына сәйкес келеді. Айта кету керек, алдағы уақытта қолдау көрсетілетін жобалардың санаттары көбейтілмек. Себебі президенттің биылғы жолдауындағы мақсат міндеттер ескерілетін болды. Осылайша цифрландыру, биотехнология, робототехника секілді көптеген салалар қамтылады. Биылғы жылға бізге 6 миллиард қаражат бөлініп отыр. Оның 2,5 миллиард соланау былтырғы жобаларды, ары қарай екінші жылын қаржыландырамыз, екінші траншы болады. Қалған 3,5 миллиардты мынау жаңа жобалардың бірінші траншын береміз. Біз енді былтырғы құжаттарды кішкене өзгеріс енгізіп отырмыз. Біріншіден Атамекен кәсіпкерлер палатасының ұсынысымен біз былтыр аккредитация деген болатынды. Негізі біздің конкурсқа қатысу үшін әрбір кәсіпкер болсын, ғалым болсын, ғылыми бір организациялар болса да, олар білім және ғылым министрлігінде аккредитация өтетінде. Енді сол аккредитациясын алып тастадық. Негізі ол мынау аккредитация жоқ, но ғылыми жұмыстары бар адамдар, олар енді көбейін деп отыр. Тағы бір жаңалық – ашықтық. Рәсімдердің бәрі ашық болуы үшін құжаттар электронды түрде тапсырылады, әрі оларды бақылап отыру мүмкіндігі туады. Бұдан бөлек сараптама жүргізуге келгенде де өзгерістер болғалы тұр. Экономикалық маркетинг сараптамасы сол күйінде қалады, ал жобаны ғылыми-техникалық тұрғыдан тексеру алынып тасталуы ықтимал. Ғылыми жоба болғасын, ол енді бір рет соны ғылыми-техникалық экспертизадан өткен жобалар. Содан енді екінші рет өткізу, ол енді біздің ойымызша былай айтқанда дұрыс болмайды деп ойлаймыз. Ғылыми жобаны ойлап табу бір бөлек, ал оны коммерцияландыру мүлде басқа жұмыс. Осы тұста кәсіпкерлер тарапынан қызығушылық бар ма? Нақты мәлімет. Өткен жылы коммерцияландыру жобаларына бөлінген қаржының шамамен 7% бизнеске тиесілі. Әрине, бұл көп ақша емес, алайда бұрынғы жылдармен салыстырғанда айтарлықтай жақсы көрсеткіш. Ғылым мен бизнес кездесіп бірге сол келісім шарттарға бірге сол аясында жұмыс жасап жатырмыз біз. Қазіргі кезде негізі мынау осы кәсіпкерлердің бетбұрысы бар. Осы біздің ғылыми қормен жұмыс істеуге, ғалымдармен жұмыс істеуге ондай бетбұрысы. Сосын бір айтатын жайт, жаңағы кәсіпкерлердің өзінің ішінде де мынау ғылыми жұмыстармен айналысатын азаматтар бар. Соған жақын тұратын азаматтар бар.
Өндірісін өркендету үшін үнемі ғылымға арқа сүйейтін кәсіпкерлердің бірі Амангелді Таукенов. Астанадағы арнайы экономикалық аймақтың аумағында орналасқан кәсіпорын жарық диодты шамдар шығарады. Былтыр ғылым қоры өткізген конкурсқа ұсынылған жоба үздік атанып, 300 миллион теңгеге жуық қаржылай көмекке ие болды. Ендігі міндет жылыжайларда немесе басқа да нысандарда қолданылатын жарық диодты шамдарға арналған нанофосфорды әзірлеу. Ол үшін шамдағы люминофорға жаңа қоспа жағылады. Ал бұл қоспа жарықтың тиімділігін 30-40%-ға дейін ұлғайтады. Ұлғайтып қана қоймай, энергия шығындарын айтарлықтай азайтады. На наш взгляд, будет более. Біздің ойымызша жарық жылыжайдағы көкөністердің жақсы өсуіне сеп болмақ. Қазіргі таңда бізде жеміс-жидек тапшылығы бар. Көбіне-көп оңтүстік аймақтарға тәуелдіміз. Өзімізде өсіруге болады, бірақ күн қысқа. Күн қысқа болғандықтан көкөніс өзіне қажетті сәулені толық алып үлгермейді. Ал біздің шамдар күннің сәулесін алмастыра алар еді. Яғни өсімдіктің толыққанды пісіп жетілуіне жағдай жасағымыз келеді. 3 жыл уақыттың ішінде ғалымдармен ақылдаса отырып, жарықты жылыжайларда пайдаланудың тиімді жолдарын қарастырамыз. Әдістемесін әзірлейміз. Ұлттық биотехнологиялар орталығы. Мұндағы ғалымдар отандық фитаза өнімін шығар. Қазіргі таңда ғылым қоры арқылы бөлінген қаражатқа жобаны коммерцияландыру ісі басталып кетті. Әлемде бар болғанмен біздің жаңалығымыз, біздің өніміздің ерекшелігі өндірілетін өнім біз жасаған арнайы микроғазалардың көмегімен өндіріледі. Яғни біз бұл микроғазаларды шетелден сатып алмаймыз, өз микроғазаларымызды өзіміз жасаймыз. Бұл біріншіден, екіншіден осы өнімді өндіруге жасалатын жағдайлардың оңтайландыруында. Отандық фермент көбіне көп құс шаруашылығында қолданылады. Ол азықтың құрамындағы күрделі фосфорды тез ыдыратады. Құстарға арналған азықтың құрамындағы қоспалар барлығы дерлік шетелден алынады. Егер біз осы шетелдік препараттардың орнын басып, отандық өнімнің өндірісіне қол жеткізсек, бұл бірден жақсы жағдай. Екіншіден, біз орта есеппен санағанда, біздің өніміз нарықтағы басқа препараттармен салыстырғанда 20-30% есе арзан болады. Тек арзан ғана емес, тасымалдау уақытының қысқаруы, сырт елдерден әкелгенде кететін шығындардың жойылуы, құс шаруашылығындағы кәсіпкерлер үшін пайдалы болмақ. Қазіргі кезде зертханалық тексеруден өткен жоба келесі кезеңге көшті. Келесі қадамда оны үлкен өндірістік шеңберге шығару үшін арнайы өндірістік құрал жабдықтар керек. Сол құрал жабдықтарды алуға және өндірісті ұйымдастыруға қаражат керек қой. Сол себепті осы ғылым қорынан алған қаражат осы құрал жабдықтарды сатып алуға жұмсалады. Тағы бір жоба Назарбаев университетінің ғалымдарына тиесілі. Нәрдеп аталатын сусын түрлі сынақтардан өтті. Зерттеулерге қатысқан адамдардың асқорту жүйесі жақсарған. Қандағы холестерин мөлшері төмендеп, иммунитет күшейген. Ендігі кезекте нәр симбиотигін өндіріске енгізу жұмысы қолға алынды. 2012-2014 жылдары Қарағанда мен Астана сүт зауыттарымен бірлесе отырып, алғашқы рет эксперименттік топтамасын шығардық. Бірақ тек қана клиникалық зерттеулер үшін. Осы жылдың аяғында дүкендерден сатып алуға болады деп ойлаймын. Заң коммерцияландыру кеңселерінің жұмысын ширатуға мүмкіндік жасады. Қазір мұндай орталықтар Қазақстандағы оқу орындарының көбінде бар. Мәселен, ғалым адам университет қабырғасында жүріп, ғылыми жаңалық ашса, оған орташа жалақы төленеді. Бұл ынталандырудың алғашқы қадамы. Ал енді ертең мен осы университеттің аясында әлі коммерцияландыруға берілген жоқ. Аясында пайдалансақ біз сіздің балаларды оқытқанда пайдалануға болады. Сосын тағы бір кішкене өнім жасасаң, шағын бір нелер. Оларды жасасақ, ол енді 100 МРП, ол енді 200-ден астам негізі тағы ғылымға төленеді. Коммерциялдың әлтересіне соңында өнім шығарылу керек, бір услуга болу керек, сосын лицензиясын сату. Сонда коммерциялдың деп айтуға болады. Лицензиясын сатса, содан түскен қаражаттың 30% жаңағы ғалымға түседі. Сонымен түскен ақшаның 30% ғалымға берілсе, 10% оқу орнындағы коммерцияландыру кеңсесіне бөлінеді. Бұдан бөлек коммерцияландыру кеңселерінің жұмысына жыл сайын университеттің ғылымды дамытуға қарастыратын қаражатының 3%-на дейін тиесілі.
Қалай дегенмен де ғалым шығармашылықтың адамы. Зерттей де жаңалық аша дәріс оқиды. Ал инновациялық жобаларды пайда көзіне айналдыру үшін саланы жетік білетін мамандар керек. Коммерцияландыру кеңселерінің негізгі міндеті осы. Біз әлі бес реформа белестері бағдарламасында әр саладағы жаңалықтар жайында айтамыз. Елді шұпаққа шығарар ұлт жоспары ұтымды орындалсын. Сау болыңыздар. Thank you.